Сәлем, достар! Сіздермен мен Тока Лайф арнасы. Достар, бүгінгі видео ол менде Жан құрбылар 3 серия деп аталады. Сіздерге бұл видео ұнайды деген ойдамын. Мен арнама қош келдіңіздер. Ал ендеше біз бастаймыз, достар. Достар, мен еңбегімді бағалап, арнама тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал кеттік. Алдыңғы серияда бұл үш қыз Аружан және Балнұр және Дамира үшеуі бірге шопинг жасауға барады. Бірақ Балнұрдың өз жоспары болады. Ал ендеше сіздер оны көресіздер және тамашалаңыздар. Міндетті түрде лайк басып, комментарийді жазуды ұмытпаңыздар. Ал кеттік. Ал қыздар, онда үйде тұра бермей кеттік, а то уақыт болмай қалады. Иә, жарайды, онда кеттік, тезірек барайық. Ал жақсы барып келіңдер, ертең мен барармын сендермен шопингке. Иә, сенімен қызық болушы еді, бірақ демалыс күндері бірге барармыз. Иә. Ой, мен бұлардың жоспарын ғана орындау, өзімнің жоспарымды ғана орындауға бара жатырмын. А то бармайтын да едім. Не деп жатырсың, Балнұр? А, ештеңе. Жарайды, онда қыздар, кеттік тезірек. Ал қыздар, өзім төлеймін, сондықтан да бәрін ала беріңдер. А, жарайды онда. Бізде телефондар бар, сондықтан да басқа жаққа барайық. Иә, мен электронный самокат алғым келеді. Оны саған кім алып берейін деп жатыр? Мына жақ бізге ондай керек емес сияқты. Мына жер бізге керек емес. А, онда екінші этажға көтерілейік. Так. Міне екінші этажға қазір көтерілейік. Мына жер әдемі сияқты. Иә, өте әдемі сияқты. Кеттік онда, ең бірінші балмұздақ жейсіңдер ме? Иә, мен жегім келіп тұр. Менің де. Міне онда. Так. Міне саған. Міне саған және мынау маған. Ой. Не болып кетті? Жарайды, мынау керек емес. Мына карточканы қоя салайын. Сен ұстап жүрші. Аха, жарайды, онда мен ұстай жүремін. Ой, кеттік, массажға барайық. Ой, мен барғым келмейді. Жарайды, онда кел, барайық. Сәлеметсіңдер ме, қыздар, келіңдер, отырыңдар. Аха. Мына жаққа бәрін қалдырып кетейік, сен қарай тұр, иә? Жарайды. Мына жерде. Ашайын, так. Және сендерге осындай массажды қосып қояйын. Және сендер халат киіңдер, міне. Өздерінің киімдеріңді мына жерге қойып қойыңдар. Ең бірінші осылай және осылай істейміз. Келесі ол бізде мынау. Және сіздерге осындай духи себейін. Бұл өте керемет және күннен қорғанатын крем. Ой, рахмет, әпкем. Оқасы жоқ. Неше теңге болды? Сіздерден 5000 теңге. Жарайды, қазір төлейін. Негізі Балнұр бұлар кеткен екі қыз отырған пайдаланып, карточкадағы ақшаның бәрін шешіп алады. Балнұр, менің карточкам қайда? Міне сен карточкаң. Не болды, түрің бұзылып кетіпті ғой. А, ештеңе, просто біреу адамға күлкім келіп отыр. А, жарайды. Так. Қабылданбай жатыр. Сізде недостаточно. Жарайды. Неге менде олай болу керек? Той. Балнұр, бұл ақшаларды сен алдың ба? Қумашы. Қумашы, мені алады деп кім айтты саған? Или мен де бітіп қалдым екен? Может, сен де бітіп қалған шығар? Жоқ, менде болу керек еді ғой. Төленбей жатыр. Қыздар, болсаңдаршы тезірек. Әпке, кешіріңіз, қазір аш жесіп алып келейінші мен. Мәссаған, менде қалай ақша жоқ болуы мүмкін? Той, қазір анама звондайыншы. Алло, анашым, қалайсыздар? Жақсы, иә, өздеріңіз қалайсыздар? Иә, жақсы бәрі. Не, маған 5000 теңге лақтыра аласыз ба? Срочно керек болып тұр. Аха, жарайды, рахмет, сау болыңыз. Уф, лақтырады қазір. Қазір. Міне болды. Не болды, соншама көп болып кеттіңдер ғой. Жарайды, сау болыңыз. Мәссаған, мен ақшам қалай бітіп қалды екен? Соны айтамын. Балмұздаққа ғана жететін шығар сен ақшаң. Жоқ, олай емес. Жарайды, менде ақша бітті. Сондықтан да неге барайық? Иә, кеттік. Солай дұрыс болар. Может, Аянаға продукт алып барармыз? Қандай ақшамен? Мен ақшамен, менде ақша бар. Жарайды, кеттік онда магазинге. Жарайды, онда кеттік. Не аламыз бұл қызға? Так, мына пакетті, жоқ, пакетті алмаймыз ғой. Чипсы алайық, және үйде нан бар ма еді? Болу керек нан негізі. Одан да басқа сүт па сондай алайық. Аха, жарайды онда. Может, шоколадный сүт алып көрерміз. Иә? Иә, может, күшті. Және мен апельсиновый сок жақсы көремін, соны алайық. Балнұр, сен ұсташы. Жарайды. Тағы да не аламыз? Мен, так, бір нәрсе алсам бола ма? Жарайды, алшы. Мен аламын чипсы. Жарайды, онда тезірек болды. Міне. Сәлеметсіңдер ме, қыздар? Келіңдер тезірек болсаңдар. Алып келіңдер, салып алайын, салып берейін сендерге. Аха, тағы да не бар? Жақсы. Жақсы. Және мынау. Сендерден 2000 теңге. Аха, міне. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңдар, келіп тұрыңдар, қыздар. Аха. Қыздар, келдіңдер ме? Иә, келдік. Мәссаған, тамақ дайындап қойыпсың ғой. Біз саған чипсы, анау мынау алып келіп қойдық. Рахмет, отырыңдар, келіңдер. Қолдарыңды жуып алып. Аха, мен онда кеттім, жуына берейін. Ал тамағымызды ішіп алайық, одан кейін білмеймін не істейтінімізді. Ал Аяна, жинап тастай сал, жарай ма? Ой, жарайды, вообще шаршап кеттім, ұйқым келіп жатыр бар ғой ше. Иә, мен де қатты шаршап кеттім, мен де ұйқым келіп жатыр. Иә, мен де. Ай, кеттім, мен ұйықтай берейінші барып. Жарайды, мен ұйықтармын. Кеттім. Жарайды, онда мен тезірек киімімді ауыстырып алайын. Менде тағы да бір жоспар бар. Не деп жатсың? Жоқ, ә, ештеңе деп жатырған жоқпын. Осы қыз что-то біртүрлі сияқты, иә? Аружан. Иә, біртүрлі сияқты, бір нәрсе жасырып жүрген адам сияқты болып жүр. Жарайды, онда мен ұйықтармын, кеттім. Так, мынамды киіп алайын. Кешке оята салыңдар мені. А, жарайды, будильникке қоя салайын. Аха, міне болды. Мен өзімнің чипсы мен согымды алып кетейін. Қазір жеп алармын. Ха, сен де чипсы мен соктан басқа дым білмей қалдың ғой. Ой, не болыпты? Мен зато кино қарап отырып жеймін. Ноутбукты ашып қояйын. О, міне. Керемет кино басталып жатыр. Иә, жарайды, мен онда ұйықтармын. Будильник қойып қоя салайын. Және қайырлы түн. Ой, қайырлы түн деппін ғой. Жарайды, ұйықтаймын. Жарайды, мен де жату керек шығармын. Әдемілеп тұрып жеп алып болғаннан кейін ұйықтап қалайын. Себебі ұйқым келіп тұр. А то оны ұйықтамасаң, онда менің ойымша ұйқым келмейді. Сондықтан да мен ұйықтаймын. Так, болдым. Мына ободогымды шешіп қояйын. Мында. Ал ұйықтаймын. Бәрі ұйықтап қалғанда тек қана Балнұр ғана ояу жатады. Себебі олардың үш қызын ұйықтағанын күтеді. Мыналар ұйықтаған сияқты ғой. Менің жоспарым бойынша тезірек айтқандарымды істеу керекпін. Міне, және. Міне болды. Мына жерде ше. Жарайды. Ха, мен мыналарды сату керек сияқтымын. Маған тезірек чемодан керек. Тезірек осылардың бәрін өткізіп, бәрін істеп тастайын. Және аналардың карточкаларында ақша бар шығар, соларды да істеп тастау керекпін. Мынаны телефон алсам күдікті болып қалады, сондықтан да мен алмай ақ қояйын. Мына жақта не бар екен? Гитараны да салып алайын. Мынау не? Ноутбук. Осы жақтағы ноутбукқа тиіспей қояйын. Жарайды. Енді бұл жақта абайлау керек. Тыныш. Так, мына жақта не бар екен? Міне, таптым. Ха. Және де нелер бар екен, олардың карточкасын алдым. Мынаның карточкасы қайда екен, а? Аха, міне тұр екен. Фотоаппарат. Фотоаппаратты да салып алайын. Міне, бір очкиді алып кетсем жарар. Бұлар келгенше бәрін сатып бітіру керекпін. Кеттім. Тезірек. Мәссаған, осыншама ақша шығады деп ойламадым. Бұлар тұрып қоймады ма екен? Так, тұрып қоймаса екен. Ұйықтап жатыр екен. Енді мен мына чемоданға салып тастау керекпін және карточкамды да тығып тастау керекпін. Мынау не вообще? Осыларды тығып тастап, енді менің салып тастау керекпін. Қайда салсам екен? Так, бір жерге тығып тастау керекпін. Так, мен білетін сияқтымын қай жерге тығатынымды. Мынау ашылады ма екен? Мына жақта нелер тұр ғой? Жарайды. Так, енді ұйықтап жатайын. Ай, сағат 5 болыпты ғой. Мәссаған, мен деген киімімді ауыстырмай ұйықтап қалыппын ғой. Телефон қайда? Ойбай. Так. Кішкене телефон шұқылай тұрайын. Ұйқымнан келіп тұрғанын-ай. Жарайды, мен видео түсіріп бастағым келіп тұр. Жарайды, бүгін түсірмей ақ қояйын. Мені фотограф. Так, кітап оқып және жазып алайын үй тапсырмаларын дегендей. Ертең уже сабақ басталады ғой екен ғой. Менің суреттерім өте керемет. Мынау менің бұрынғы құрбым. Мынау киви. Күшті ғой прям. Жарайды, қыздарды оятайын. Ей, қыз. Аяна, ей қыз. Ау, не болды? Ой, азан екен ғой. Жарайды, ау, не болды? Тұрсаңдаршы, болды ғой, сағат 5 болыпты ғой. А, жарайды, онда тұрайын. Сөйтіп Аянаның телефонына біреу хабарласып жатады. Алло? Я, привет, қалайсың? Жақсы. Не істеп жатырсың? Сол мен де үйде ұйықтап алғам кішкене қазір. А, жарайды, көремін ертең. Я обязательно тағып барамын ғой ондайды деген. Аха, давай. Ах, не болды? Мұңайып кеттің ғой. Менде просто очки жоқ. Мен ертең бір вечеринкаға шақырып жатыр, очкимен келу керек дейді. Ал менде очки жоқ. Мен ертең бүгін алайын десем, бүгін барлығы жабық қалды. Себебі уже кеш батып кетті. Жарайды, менде негізі 2 очки бар. Берейін саған біреуін. Мәссаған, рахмет. Рахмет көп-көп, сен ғана мені құтқарасың тек қана. Жарайды, мынаны мына қоя сал. Кел, мен саған беремін. Жақсы. А? Не? Мұнда 2 очки тұру керек еді ғой. Мәссаған. Мұнда тек қана біреу ғана. Жарайды, енді сен мені, может, алдап жатырған шығарсың. Жарайды, онда керек емес. Не алдап жатқан шығарсың? Мен сені не алдаймын ба, не? Жоқ, әрине, бірақ жарайды, енді өзім кейін ертең көрермін. Жоқ, міне, ала бер мынаны. Рахмет көп-көп. Мына жаққа қойып қояйын. Жоқ, менің бір очким қайда кетті? Менің камерам қайда? Менің камерам қайда? Не? Қандай камера? А, білем. Мына жақта тұрып еді ғой, иә? Иә, сол камерам қаяқта кетті менің? Мына жақта өзімен өзі заттар жиналып жатыр, жоғалып жатыр ма? Білмеймін ғой. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздермен болған мен Тока Лайф арнасы. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Видеомды жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше сау болыңыздар.